Армысыз әлеумет келе эфирде жаңалықтар студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі жаңалықтарда. Қазақстан халқына қорына 13 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Бүгінгі таңда қорда 115 миллиард теңгеден астам қаражат жинақталған. Алматыда азаматтар бір күннің ішінде еш жерде тіркелмеген және тәртіпсіздік кезінде дүкендерден ұрланған 25 атыс қаруын өз еркімен тапсырған. Европа елдері туристерге ашық, кәрғұрлықта карантиндік шектеулер жеңілдеп жатыр, ал елдегі ахуал қандай? Түркістан облысында 600 келіге жуық балықты заңсыз аулаған браконьерлер ұсталды. Жергілікті тәртіп сақшылары Шардара су қоймасында тексеріс жүргізіп, 3 адамды қолға түсірген. Олардан ауторлар мен 2 дана ескек және қайық тәркіленді. Ұсталған күдіктілердің 3-і де Түркістан облысының тұрғындары екені белгілі болды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 335-ші бабымен тіркеліп, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Тараз қаласы аумағынан бір аптада 15 қару мен мыңға жуық патрон табылды. Қалалық полиция басқармасының мамандары Ұлттық Ұлан әскери жасақ қызметкерлерімен бірлесіп, барлық қараусыз қалған нысандарды, мөлтек аудандардың жертөлелері мен шатырларын тексеріп шыққан. Нәтижесінде 3 бірлік Калашников автоматын, 6 дана аңшы мылтығы мен 3 травматикалық тапанша табылыпты. Оларда қаланың әр бөлігіне тіпті зираттарға жасырып кеткен. Қару-жарақ пен оқ-дәрілерді іздестіру жұмыстарына қызметтік иттер де қосылған. Облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, табылған су қарудың бәрі де сараптамаға жіберіледі. Қаланы қару-жарақтан тазарту жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Қаруды полицияға өткізу акциясы әлі де жалғасуда. Жамбыл облысының полиция департаменті қарудың, оқ-дәрілердің арнайы құралдардың орны туралы хабарлаған немесе оларды полицияға өз еркімен тапсырған адам қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылмайтынын ескертеді. Алматыда бір тәуліктің ішінде азаматтар полиция департаментіне 25 атыс қаруын өз еркімен әкеліп тапсырған. Ресми өкілдіктің хабарлауынша олар еш жерде тіркелмеген және көпшілігі тәртіпсіздік кезінде қару-жарақ дүкендерінен тоналған екен. Еске салайық, қалада 7 ақпаннан бері қару жедел алдын алу шарасы жүргізіліп жатыр. Нәтижесінде бүгінге дейін Алматы және Жамбыл облысын қоса алғанда ұрланған 135 қару табылған. Ал күдіктілерді ұстау барысында 144 қару тәркіленді. Енді туристер Еуропа елдеріне еш кедергісіз кіре алады, себебі ондағы бірқатар мемлекет карантиндік шектеулерді жеңілдетіп жатыр. Мәселен, Португалияға саяхаттайтын азаматтар екпе алған болса, онда ПТР сынамасының нәтижесін ұсынуға міндетті емес. Бұл талап вакцина салдырмаған адамдарға ғана қолданылады. Дәл осы ереже Грекия мемлекетінде де жүзеге асырылмақ, бірақ онда кіретін туристер екпенің үдеткіш мөлшерін алуы қажет. Сондай-ақ, Францияда коронавирусқа шалдығу жағдайы азайса, вакциналған шетелдік қонақтардан вирусты жұқтырмағанын растайтын құжат сұралмайды. Ал Италия мен Испанияда жергілікті тұрғындардың көшеде бетпердесі жүруіне рұқсат етілді. Бұл ереже қоғамдық орындарда қолданылмайды. Медициналық бетпердені қоғамдық орындарда тағу режимі әлі де сақталуы керек. Сондай-ақ 1,5 метр арақашықтықты сақтау мүмкін емес жерлермен ашық аспан астында өтетін іс-шараларда, концерттерде маска тағу қажет. Ал Қазақстанда коронавирус жұқтырған науқастар қатарының өскені байқалады. Соңғы мәлімет бойынша өткен тәулікте вирусқа 3 мыңнан аса отандасымыз шалдыққан. Алматы қаласы әлі де вирусты жұқтыру дерегі бойынша көш бастап тұр. Мұнда бір апта бойы сырқаттанғандар саны мыңнан түсер емес. Бірақ Елорда мен Қарағанды, Павлодар облыстарында COVID-19 инфекциясымен ауырған адамдар 3 есеге азайды. Қазір жасыл аймақта Шымкент қаласы мен Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Кейбір азаматтар Қазақстан халқына қорынан той жасауға, ұялуға және несиесін төлеуге көмек сұраған. Ол туралы қордың баспасөз қызметі хабарлады. Қазақстан халқына .kz сайты іске қосылғаннан бері мұнда 13 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Жалпы бүгінде қорда 115 миллиард теңгеден астам қаражат жинақталған. Шұғыл әрекет етуді талап ететін мәселелер бойынша сараптамалық комитеттер жұмыс істеуде. Еске салайық, қамқоршылық кеңес Қазақстан халқы қорының негізгі міндеттерін көрсететін тұжырымдаманы бекітті. Осылайша, құжатқа сәйкес қордың қызметі болашақта аурулардың және мүгедектіктің ықтимал дамуын болдырмау мақсатында сәбилерге медициналық қызмет көрсетуді дамытуға және оның қолжетімділігін арттыруға жәрдемдесуге, спорт және білім беру инфрақұрылымы, сондай-ақ балаларға арналған
басқа да әлеуметтік маңызы бар қызметтердің қол жетімділігін арттыруға бағытталған. Қазақстанда азаматтардың банкроттылығы рәсімінің үш түрі енгізілмек. Бұл туралы Қаржы министрлігінің бірінші вице-министрі Марат Сұлтанғазиев жеткізді. Оның атап өтуінше, адам 12 ай ішінде қарызын өтей алмаса, соттан тыс банкроттық рәсімін қолдануға құқылы. Бұл ретте қарыз сомасы 300 мың теңгеден аспауы және оның қарызды өтейтін мүлкі болмауы керек. Одан бөлек сот банкроттығы рәсімі 5 миллион теңгеден асатын берешек бойынша қолданылады. Бұл рәсім барысында борышкердің мүлігі сатылуға жатады. Түскен қаражат белгіленген тәртіппен кредиторлар алдындағы қарыздарды өтеуге жұмсалады. Бір рет адам банкрот болса, екінші рет тек 7 жылдан кейін ғана банкрот болуға мүмкіншілігі бар. Бірақ сол үшін шектеулер қойылады, шетелге шығарылмайды. Жағдайлар қарастырылған, шетелге егер емделуге немесе емделген адамды жанда бірге серік болып барса, сондай кейбір негіз ретінде ғана. Бұлай демалысқа, басқаға оған шектеу қойылады. Елімізде 1 миллионнан астам азамат несиелерді өтеу мерзімін бұзған вице-министрдің айтуынша коммуналдық төлем салық бойынша берешегі бар азаматтардың да қатары мол. Енді 1 миллионнан астам несие алушылар сол өз несие төлейтін уақытын бұзған болып табылады. Егер сол 1-2 рет немесе 1-2 ай созылса, онда тұрған іштеген жоққа. Егер 6 айдан кейін болса, ол өзі банкрот деп жайралуға мүмкіншілік береміз. Тағы да коммуналдық төлемдер бойынша оның қарызы аздау 20 миллиард, бағанағы триллионнан 5 есе салықтар бойынша тағы да 20 миллиард берешектері бар адамдардың. Елордадағы сыртқы істер министрлігінің жанындағы Сарайшық көшесінде салынып бітпеген нысан толығымен бұзылды. Ғимаратты құлату сәті түсірілген видео әлеуметтік желіде тарады. Тұрғындардың пікірінше мұндай шара туралы халықты алдын ала хабардар ету керек және қас қарайған кезде өткізбеген жөн. Ал Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының баспасөз қызметі бұл нысанды салу кезінде құрылыс жұмыстарының ережесі бұзылғанын, сондықтан оны бұзу туралы шешім қабылдағанын хабарлады. Қазіргі уақытта жер учаскесіне уақытша өтеулі жер пайдалану құқығын беру шартына сәйкес Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы жер учаскесін ВЮЛ жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне берді. Бұл жерде бизнес орталық ғимараты, қонақ үй, автопаркинг, мейрамхана, кафе және осы ауданға қажетті басқа да инфрақұрылым салынады. Айта кету керек, жоба толығымен инвестор есебінен қаржыландырылады. Яғни ескі ғимаратты бұзу, жаңа көп функционалдық орталықты салу бойынша барлық шығынды инвестор көтереді. Бұл дегеніміз жергілікті бюджеттен бұл жобаға ақша бөлінбеді деген сөз. Қазақтелеком қызметкерлерінің жалақысы артады. Бұл туралы компания басшысы Қуанышбек Есекеев хабарлады. Оның айтуынша, мамандардың еңбекақы көлемі грейд жүйесіне байланысты. Ендігіде аталған механизм бойынша алдымен лауазымдық жалақының төмен деңгейі көтерілмек. Бұл қызметкерлердің жалақысы орта есеппен 20%-дан 50%-ға дейін артады деген сөз. Айта кетейік, бұған дейін Алматыдағы компания мамандары айлық ақыны көтеруді талап етіп, жұмысқа шығудан бас тартқан еді. Алматыдағы Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясына студенттерді қабылдау басталды. Оқу орнына орта білімі бар, 16 жасқа толған және денсаулығы әскери қызметке жарамды үміткерлер қабылданады. Курсанттарды оқыту республикалық бюджет қаражат есебінен жүргізіледі. Курсанттар оқу кезеңінің 4 жылында тегін киім-кешекпен, 4 мезгіл тамақпен, жатақханамен қамтылады және мемлекеттік шәкіртақы төленеді. Сондай-ақ олардың жазғы демалыс кезінде ауыл аймаққа барып келулер үшін жол жүру ақысын өтеп беру де қарастырылған. Кейіннен олардың бәрі де республикамыздың түкпір-түкпіріндегі төтенше жағдайлар департаментіне өрт сөндіру қызметіне жұмысқа тұра алады. Айта кетейік, бұл офицерлерді даярлайтын Қазақстандағы жалғыз жоғары оқу орны. Азаматтарды күндізгі оқу бөліміне қабылдау 4 кезең арқылы жүргізіледі. Алдымен комиссия олардың жекесімен танысады. Кейіннен олардың денсаулығының әскери қызметке жарамды екені тексеріледі. Бекітілген нормативтерге сәйкес дене шынықтыру дайындығы бойынша сынақтан өтеді. Академияға түсуге ниеттілер Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті кадр саясаты басқармасына, яғни Байзақов 300 мекен жайында орналасқан ғимаратқа келсе болады.
Айта кеткен жөн, Алматыда өрт сөндіру қызметкерлері мен құтқарушылар саны жыл санап артып келеді. Биыл қалалық төтенше жағдайлар департаментінің штаты бірден 262 адаммен толықты. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы болды. Қорытынды жаңалықтарда қайта жүздескенше.